Қаласында Зерде мектеп лицейінің 20 жылдық мерейтойына орай кеш өтті. Мерекеге ардагер ұстаздар, ата-аналар мен оқушылар жиналды. Толығырақ келесі сюжетте. Жалпы мамандырылған Зерде дарынды мектебі 2004 жылы ашылған. Аталған мерейлі 20 жылдық тойға орай салтанатты шара өтті. Кеште іргетасы қалаған уақытта еңбек еткен ардагер ұстаздар марапатталды. 20 жылдыққа арналған үлкен салтанатты мереке жасап отырмыз. Бұл енді мерекеге Зерде мектебінің қайнар бастауында тұрған тұлғалар шақырып отырмыз. Зерде мектебінде өзіндік ізін қалдырған ардагер ұстаздарды, өзімізбен бірге жұмыс істеген әріптестерімізді, жалпы өзі түлектерімізді, ұстаздар, ата-аналар барлығын шақырып отырмыз. Айта кету керек, Зерде мектеп лицейі білім саласында жеткен жетістіктері мол. Жалпы 2024 жылғы рейтинг бойынша мына Назарбаев университетінің рейтингісін шығарды. Павлодар облысының 700 мектебі қатарына енді біздің мектеп. Енді жалпы мектептің негізгі продукциясы дейді ғой, енді былайша айтқанда түлектер. Сол түлектермен өлшенеді мектептің деңгейі қандай екенін. Бүгінгі таңда түлектеріміз Қазақстанның мықты-мықты жерлерінде жұмыс істеп жатыр. Бүгін Австриядан келіп жатыр, Москвадан келіп жатыр, Алматыдан, Астанадан, жан-жақтан келіп жатыр. Осы мектепке тағзым етіп, ұстаздарды құттықтауға келіп жатыр. Білім ошағы заманға сай құрал-жабдықтармен жарақталған. 38 ұстаз оқушыларды білім нәрімен сусындатады. Шара барысында шәкірттері қол жеткізген жетістіктері де айтылды. Кейіннен кеш мерекелік концертке ұласты. Сабина Жолдаспаева, Ертіс Ақпарат, Екібастұз қаласынан.